Антикор еліміздің денсаулық сақтау саласында жемқорлықтың бар жоғын анықтауға кірісті. Ол үшін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі арнайы талдауын жүргізе бастады. Сарапқа салынатын медициналық бұйымдарды сатып алу, аурухана емханаларды салу және оларды жөндеу мәселелері. Сондай-ақ СК фармация мен медицина мекемелері қызметкерлерінің еңбегіне ақы төлеу қорының қызметі зерделенбек. Талдауда Антикор, денсаулық сақтау министрлігі, мүдделі мемлекеттік органдардың қызметкерлері мен азаматтық қоғам өкілдері жүргізеді. Агенттік бұл процесс тезірек жүру үшін ел азаматтарын да қолғабыс қылуға шақырды. Егер сізде сыбайлас жемқорлық тәуекелдері туралы ақпарат немесе денсаулық сақтау саласын жетілдіру бойынша ұсыныстар болса, оны Абдрахманов antikor.gov.kz электрондық поштасына жіберуіңізге болады. Айта кетері, қазақстандықтар жемқорлық фактілері туралы Антикор бот телеграм бот немесе 1424 нөмірі арқылы шұғыл хабарлай алады. Ақмол облысында 25 тонна бидайды қолдығылғандар ұсталды. Полиция мәліметінше ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасына Бұланды ауданының аумағында үлкен көлемде астық ұрланып бара жатқаны туралы ақпарат келіп түскен. Полицейлер тиісті құжаттарсыз үлкен көлемдегі бидайды тасымалдап бара жатқан жүк көлігін тоқтатып, тінту жүргізген. Нәтижесінде 49 жастағы жүргізушіден травматикалық қару табылыпты. Ұсталған жүргізушіні жергілікті компанияның 36 жастағы агрономы жалдаған болып шықты. Ал оның басшысы кәсіпорыннан астық тоналғанын білмей қалды. Аталған фактілерге қатысты полицейлер сотқа дейінгі істі тергеуді бастады. Аталған фактілерге қатысты полицейлер қылмыстық кодекстің 188-ші бабы, яғни ұрлық әрекеті бойынша сотқа дейінгі іс жүргізуді бастады. Сондай-ақ тіркелмеген қару ұстаған жүргізушіге қатысты қылмыстық кодекстің 287-ші бабы бойынша іс басталды. Қазақстан фермерлері бүгінге дейін 12 миллион тоннаға жуық астық жинады. Бұл жалпы егіс алқабының 70%-дан астамын құрайды. Бұл ретте орташа өнімділік гектарына 9,13 центнерге жетті. Бұл мәлімет Ауыл шаруашылығы министрлігінде күзгі дала жұмыстарының барысын талқылау кезінде айтылды. Дихандардың айтуынша тағы 350 мың тоннадан астам майлы дақылдар, 2 миллион тоннадан астам картоп, 3 миллион тонна көкөніс және осындай көлемде бақша дақылдары жиналған. Сонымен қатар жиында келер жылғы егін үшін тұқым жинау жайы да талқыланды. Бүгінгі таңда жоспарланған 2 миллионның жартысы ғана толтырылған. 4000-ға жуық жас кәсіпкер аграрлық несие корпорациясынан жеңілдетілген несие алды. 2,5% мөлшерлемемен берілетін несиенің жалпы сомасы 5 миллион теңгені құрайды. Бұл қаржы мал шаруашылығы, қызмет көрсету, сауда, өсімдік шаруашылығы және жеңіл өнеркәсіп саласына қатысты жобаларға берілді. Өтінімдердің ең көбі Түркістан, Жамбыл, Қызылорда, Батыс Қазақстан, Қарағанды облыстары мен Шымкент қаласынан түскен. Биыл барлығы 6000-ға жуық несие беру жоспарланып отыр. Ең ұзақ өтеу мерзімі мал шаруашылығы жобалары үшін 7 жыл, ал басқа кәсіпорындар үшін 5 жылға дейін. Теміртау қаласының көшелері ыстық судың астында қалды. Күні кеше ғана шаһарға жылу беріліп еді, ескірген құбырлар шыдас бермей бірінен соң бірі жарылып жатыр. Коммуналдық қызмет көрсететін Оқжетпес жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілдерінің айтуынша, 4 күннің ішінде 29 ақау шыққан. Құрышты қаладағы жылу беретін құбырдың 75% әбден тозған. Биыл 6,5% ғана қалыпқа келтіріліпті. Чернышевский 116 мекенжайында ескі құбыр жарылып апат болды. Қазір жағдайды қалпына келтіру үшін жұмысшылар кірісті. Жылуға қосылу басталғалы бері 29 апат тіркелді. Қазіргі таңда 10 бригада жұмылдырылған. Павлодарда да жылу маусымы басталмастан құбырлар жарылып жатыр. Күні кеше өңірдегі жылу беру жүйесінде апат болып, көшеде ыстық су атқылады. Жылу беру желісіндегі апат сорғы станциясы іске қосылған кезде басталған. Ал Мүткенов көшесінде атқылап жатқан ыстық су бұрқақтың температурасы 65 градустан жоғары болған. Осыған байланысты коммуналдық қызметтер апаттық учаскеде су беруді тоқтатты. Жөндеу бригадалары зақымдалған жерде жұмыс істеп жатыр. АқШ-тың жанармай қоры туралы мәліметтері жарияланған бастап, мұнай бағасы белсенді түрде құлдырай бастады. Брент құны 3 долларға дейін арзандап, 87 доллардан сатылуда. Мұндай баға 1 қыркүйектен бастап алғаш рет тіркелді. Ал WTI фьючерстері 86 долларға дейін төмендеді. Осы уақытта OPEC Plus мониторинг комитетінің министрлері бұрын қабылданған шешімдерге берік болатындарын мәлімдеді. OPEC Plus елдерінің нарықтағы өзгерістерге жауап беруге және кез келген уақытта қосымша шаралар қабылдауға дайындығын атап өтіп, нарық жағдайларын мұқият бағалауды жалғастырмақ. Келесі отырыс 26 қарашаға жоспарланған.
Анкарадағы үкімет ғимараттар алдында бомба жарған екеудің Түркия жеріне Сирия арқылы кірген анықталды. Бұл туралы елдің сыртқы істер министрі Хакан Фидан мәлімдеді. Ал Күрдістанның жұмысшы партиясы болса, екі жанкештінің бомба жарып, екі полицейді жарақаттаған әрекетін өз мойындарына алды. Екі лаңкестінде сол жерде көзі жойылды. Бұл жайттан соң Түркия Ирактың солтүстігіндегі содырлардың нысандарына әуе шабуылдарын жасады. Және жарылысқа қатысы болуы мүмкін бірқатар азаматты қамауға алды. Фидан: Ирак пен Сириядағы Күрдістанның тыйым салынған жұмысшы партиясы бақылайтын кез келген нысан Түркия үшін оқ жаудыратын әскери нысана деп танылғанын хабарлады. Бұл сон олайдан соң да біздің барлау және қауіпсіздік күштері жасаған жұмыстардың нәтижесінде Сириядан екі лаңкес келгені белгілі болды. Олар сол жерде дайындықтан өткен. Мен үшінші тұрғындарға Күрдістан жұмысшы партиясына тиесілі нысандардан аулақ болуға кеңес беремін. Біздің қарулы күштеріміз бұл террористік шабуылдарға реакциясы өте жойқын болады. Бұл әрекеттер үшін өкінеді. Еуропа Украинаға тең көлемде көмек көрсетуі тиіс. Сәйкесінше Вашингтонда жетпей тұрған 175 миллиард долларды да Еуропа беру керек. АқШ-тың экс-президенті Дональд Трамп осындай мәлімдеме жасады. Ол әлеуметтік желіде Еуроодақ елдері Украинаны қорғау үшін Америка жұмсаған қаражатқа жетпейінше Вашингтон 1 долларды жұмсамауы тиіс деп жазды. Айта кетейік, АқШ-тың қазіргі президенті Джо Байден тамыз айында федералды бюджеттен Украинаға шұғыл көмек көрсету үшін 13 миллиард доллар сұратты. Одан бөлек экономика мен қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін тағы да 8,5 миллиард доллар бөлуді сұраған болатын. Түркия украиналық бейбіт жоспарды талқылау үшін халықаралық кездесу өткізуге дайындалып жатыр. Бұл Дания мен Сауд Арабиясынан кейінгі үшінші келіссөз болмақ. Блумберг агенттігінің хабарлауынша, бұл жиынға бірқатар мемлекеттің ұлттық қауіпсіздік жөніндегі кеңесшілері, оның ішінде ақ үй өкілі Джейк Салливан қатысады. Қытайда шақырылған, алайда Пекин әзірге жауабын айтпаған. Ал Ресей жиынға шақырылмады. Агенттіктің мәліметінше, келіссөз қатысушылары бейбіт саммит өткізеді және Владимир Зеленскийдің бейбітшілік формуласын талқылайды. Оның ішінде Украина аумағынан Ресей әскерін толықтай шығару, елдің аумақтық тұтастығын сақтау, барлық тұтқындарды босату сынды бірнеше тарау бар. Кремль бұл жоспарды естіген және Украинадан әскерді шығару мүмкін емес деп мәлімдеді. Еске салайық, Мәскеу мен Киев 2022 жылы бірнеше келіссөз өткізген, алайда нәтиже болмаған соң тоқтатты. Одан кейін Владимир Зеленский Мәскеумен диалог өткізуге тыйым салатын жарлыққа қол қойды. Испаниялық Гранада бүгін Еуропалық саяси қауымдастықтың қатысуымен 5 шақты кездесу өткізуге дайындалып жатыр. Оған Армения, Әзербайжан, Франция, Германия басшылары мен Еуропалық кеңес төрағасы қатысуы тиіс болатын. Алайда соңғы сәтте Әзербайжан президенті Ильхам Алиев кездесуге қатысудан бас тартты. Себебі Баку жиынға Түркияның қатысуын талап еткен. Бірақ Франция мен Германия оған түбегейлі қарсы болды. Еуропалық басылымдар енді жиынның өтпейтінін жазуда. Айта кетейік, 19 қыркүйек күні Әзербайжан Таулы Қарабақта әскери операция бастап, мойындалмаған республиканың билігін толығымен таратып жіберді. Бір тәулік өткенде ресейлік бітімгершілік миссиясының көмегімен әскери операция тоқтатылды, алайда Қарабақтан 100 мыңдан аса армян көшіп кеткен болатын. Азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының кейбір санаттағы қызметкерлері заң бұзса мемлекеттік қызметкер ретінде жазаланады. Бірақ бұл оларға мемлекеттік қызметкер мәртебесін береді деген сөз емес. Мәжіліс осындай заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Қарапайым тілмен айтсақ, азаматтардың дербес деректері қолында тұрған корпорация қызметкерлері мәліметтерді бөгде адамдарға берсе немесе жеке басының пайдасына қолданса, шенеунік ретінде жазаға тартылады. Депутаттар халыққа қызмет көрсету орталықтары ашылғалы төңірегінде көмектескіш пысықайлардың тұтас институты қалыптасқанын айтады. Ондай адамдардың құжаттар рәсімдеуге көмектесуі қарабайыр жемқорлық фактілерінен бөлек азаматтардың дербес деректерінің ұрлану қаупін туындатады. Сондықтан цифрлық даму министрлігі бұл орталықтарда ақылы қызмет жасауға мүмкіндік беретін норма қабылдауға жеттігін айтады. Как было отмечено ранее, мәжіліс ақылы қызметтер құруға мүмкіндік беретін нормалар қабылдаса, уәкілетті орган ретінде ондай қызметтердің сапасы мен ашықтығын қамтамасыз етуге дайынбыз. Ол үшін биометрикалық біріздендіру, көмектесушілердің есебін жүргізу, көрсетілген қызметтердің есебін жүргізу тетіктері іске қосылады. Ақылы қызмет электронды мемлекеттік қызметті өз бетімен рәсімдей алмағандарға көрсетіледі. Сауаты мен жүйкесі жеткен адам ешкімнің көмегінсіз өз ақ бұл қызметтерді тегін алады. Ұлыбритания Еуропадағы ең ірі әрі қымбат инфрақұрылымдық жобасынан бас тартты. Ел премьер-министрі Риши Сунак осылайша орасан шығынды қысқартып, үнемделген ақшаға ел көлемінде жүздеген көлік жобасын ашамыз деп мәлімдеді. HS2 деп аталатын теміржол бағытының жалпы құны 36 миллиард фунтқа бағаланған. Ол сағатына 400 шақырыммен жүріп, Лондон мен Бирмингем және Манчестер мен Лидс қалаларының арасын жалғауы тиіс.
Бұл жобаның шығын әуелгіден екі есеге көбейіп кетті. Құрылысы бірнеше рет шегерілді. Оны аяқтауға талай жыл қажет. Аяқталғанға дейін жолдың қажеті де азаяды. Сондықтан мен бұл жобаны жабамын. Бүгін елімізде ұстаздар күні аталып өтеді. Бұл мереке алғаш рет 5-ші қазанға бекітіліп отыр. Осылайша еліміздегі жауапты әрі қадірлі мамандық өкілдерін құттықтайтын мереке дүниежүзілік мұғалімдер күнімен тұспа-тұс келді. Осы күні ЮНЕСКО мен халықаралық еңбек ұйымының өкілдері мұғалімдердің мәртебесіне қатысты ұсыныстар құжатына қол қойған. Бүгінгі таңда еліміздің мектептерінде 340,958 мұғалім жұмыс істейді. Оның 274,310-ы әйелдер болса, 66,648-і ерлер. 39,254 мұғалім 30 жылдан астам еңбек өтілі бар. 4 жыл ішінде мектеп мұғалімдерінің жалақысы екі есе өсті. 220 мыңға жуық педагог тағайындалған санат үшін 50%-ға дейін үстеме қалады. Ұлағатты ұстаздарды төл мерекесімен оқу-ағарту министрі Ғани Бейсенбаев құттықтады. Қадірлі ұстаздар, сіздерді төл мерекеміз мұғалімдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміздегі миллиондаған жас өрен өздеріңізден тағылымды тәрбие өнегелі білім алып үлкен өмір жолына қадам басады. Сіздердің қажырлы еңбектеріңіздің, шыдамдылықтарыңыз бен адалдықтарыңыздың арқасында келешек ұрпақтың негізі қалыптасады. Құрметті әріптестер, бұл маңызы да күрмеуі қиын жолдағы шешуші рөл сіздерге ғана тиесілі.